Ауыл шаруашылық жерлерін заңды тұлғалардың меншігіндегі біріккен кәсіпорындар мен компанияларға беру керек. Бірақ шетелдіктердің үлесі 50%-дан аспауы тиіс. Ал шетелдік жеке тұлғаларға жерді жалға беруге болмайды. Қазақстанның картоп және көкөніс өсіруші одағының төрағасы Қайрат Бесетаев осылай деді. Оның пікірінше, телімдерді шетелдіктерге жалға беру екі түрлі кезеңнен тұруы қажет. Жер алдымен 10 жылға беріледі. Егер осы уақыт аралығында жалға алушы тиісті талаптарды орындаса, онда қарастырылған мерзімді тағы да создыра алады. Ол үшін жер кодексіне тиісті талаптарды енгізу керек. Қайрат Бесетаевтың пікірінше, бұл шаралар еліміздің ауыл шаруашылығын дамытуға сеп болмақ. Наше предложение сводится к тому, чтобы... Біз жұмыс істеп жатқан кәсіпорындарға шетелдік капитал мен технологиялардың келгенін қалаймыз. Бұл шара компаниялардың тең құрылтайысы болатын, қазақстандықтардың экологиялық қауіпсіздік пен басқа да мәселелерді бақылап, шешу үшін жасалады.